Астанада ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі жалғасуда. Бұл жолы елордалықтарға Жамбыл және оңтүстік Қазақстан облыстары 72 миллион теңгенің өнімін, яғни 500 тоннаға жуық азық-түлік әкелді. Жәрмеңкеде ет, балық, сүт, бал, көкөніс, жеміс-жидек, ұн, жармалар нарықпен салыстырғанда 15-20%-ға арзандатылған бағамен сатылды. Мәселен, еттің келісі 900 теңгеден, картоп пен сәбіз 40, алма 150 теңгеден бағаны алыпты. Сондай-ақ астаналықтарға тек азық-түлік қана емес, халықтық кәсіп пен қолөнер бұйымдары да ұсынылды. Балық талдым міне бәрін. Осында ярмарка арғашан бола берсін. Міне пенсионерге тіпті жақсы міне. Өте арзан бәрі. Өзім ризамын.